Қазақстандағы алғашқы спорттық отбасылық толағай шоу бағдарламасы. Біз бүгін командаларды жан-жақты сынайтын боламыз. Сондықтан да күш, ептілік және де ең басты командалардың ұйымшылдығы біздің сайысымыздың жеңіс кепілі. Біздің ұранымыз спорттық отбасы, спорттық Қазақстан негізі. Бүгін толағай отбасылық турнирінің кубогын және Қазақстанның спортпен белсенді шұғылданатын жанұяларының бір атағын иеленетін екі команданың қайсы екенін анықтаймыз. Ал бұны анықтау үшін сіздерге көмекке келетін керемет және көңілді спорт жүргізушісі Мариам Дума. Және де мега спорттық комментатор Рауан Оқас. Құрметті көрермендер, бас жүлде спорттық жабдықтарды сатып алуға арналған сертификат. Бірақ жеңілген команда сыйлықсыз қалмайды. Қатысушы топтар, дайынсыздар ма? Ал көрермендерші, ендеше біз бастаймыз. Я, құрметті көрермендер, мінекі біздің қатысушыларда жарыс рухы толастап тұрғаны байқалады. Ендеше толағай турниріндегі жетістік формуласы бұл спорттық дағдылар және де отбасылық құндылықтар. Олай болса дәл қазір командалармен танысатын кез келді. Дәл қазір қарсы алыңыздар, ортада сарылар тобы. Сарылар деп алға, ниеттерге санға, болатынымыз барда еліміздік алда. Шотпаевтар отбасының мүшелері өз капитандары Қазбектен үлгі алуға тырысады. Қазбек көп жылдан бері дзюдомен айналысып келеді. Сондай-ақ өзінің кіші ағасы Ильяспен демалыс күндері футбол ойнайды. Біздің бағдарламаға Қазбек өзінің әпкесі Эльмирамен және оның қызы Айарамен бірге келді. Өздеріңіз байқағандай, біздің командамыздың дайындығы өте мықты. Сондықтан қарсыластар, абай болыңыздар. Біз жеңісті қолдан бермейміз. Бәрі келді тамаша! Құрметті көрермендер, ал енді уақыт қызылдар тобында. Спорттан жалықпаймыз, тек жеңіске жетеміз. Сұңқаровтар отбасының өмірі спортпен тығыз байланысты. Адель командасының капитаны, бокс жаттықтырушысы, ал оның жұбайы Әйгерім дзюдо жаттықтырушысы. Әрбір демалыс күндері бұл спорттық жұп өз немере іні қарындастары Раян мен Кенесарыны тауға, таза ауада жаттығуға апарады. Сондықтан бұл төрттік бірлескен спортпен шұғылданудың арқасында толағай турнирінде жеңіске жететініне сенімді. Біз осы турнирде нағыз отбасы екенімізді дәлелдейміз. Бізбен бірге болыңыздар! Бәрі келді! Я, мінекі екі топқа, екі командаға біз сәттілік тілейміз. Ендеше оларды алда төзімділікке, ауызбіршілікке, жылдамдыққа және де дәлдікке сынайтын төрт сынақ күтіп тұр. Ендеше біз бастаймыз! Отбасылық спорттық турнирдің әр бағдарламасында екі топ қатысады. Олардың әр қайсында міндетті түрде ересектер мен балалар бар. Қарсылас отбасылар спорттық сайыстардың төрт кезеңінен өтеді. Олардың әр қайсысы үш ұпайға бағаланады. Бірақ соңғы төртінші жеңіске жеткен командаға бірден жеті ұпай әкеледі.
Бұл, егер қандай да бір отбасы бұған дейін қарсыласынан кем түссе, жақсы реваншқа айналуы мүмкін. Қатысушы командаларға хабарланған маңызды ереже: сайыс тапсырмаларын адал орындамаған үшін, немесе ойыншылардың спорттан тыс мінез құлықтары үшін төреші командадан бір ұпай алып тастауға құқылы. Құрметті көрермендер, мінеке әзірше есеп 0-0, бірақ үлкен старт уақыты келді. Олай болса, сөз кезегін Рауанға берем. Ал біздің жарысымыздың төрешісі беделді, қатал, бірақ әділ төреші Нұрберген Нәрікбай. Бұл отбасылық спорттық толағай шоу бағдарламасы. Қызықты жайт, көптеген отбасыларда жастар күнделікті шұғылданатын ойындар, яғни олимпиадаға енгізілуі мүмкін. Париждегі 2024 жылға бұлар скейтбординг, серфинг және де брейкданс, сонымен қатар құзға шығу. Сондықтан біздің турниріміздің сайыстары олимпиадалық сипатқа ие болуы мүмкін. Қалай ойлайсың, Рауан? Менің еш күмәнім жоқ, себебі біздің қызықты сайыстарымыз қатысушылар мен көрермендердің көңілінен шығуы тиіс. Ендеше, құрметті көрермендер, ең бірінші сынағымыз мега асықтар. Мега асықтар. Ойын ережелері. Асық ойыны, дәстүрлі қазақ ойыны. Алайда біздің қатысушыларымыз олардың үлкейтілген нұсқасымен ойнауы тиіс. Өз асығын лақтырып, ойыншы ойын алаңында орналасқан асықтарды құлатуы керек. Топ мүшелерінің әрқайсысы 3 рет лақтыруға құқылы. Ең көп асық құлатқан топ 3 ұпай алады. Сонымен, құрметті көрермендер, екі команданың капитанын ортаға шақырайық. Сайысты кім бірінші болып бастайтын анықтаймыз. Міне қазір капитандар төрешіммен қол алмасты, және Нұрберген допты әуеге лақтырады, және кім бірінші болып қағылады, сол сайысты бірінші бастайды. Сарылар тобы сайысты бірінші болып бастайтын болды. Сарылар тобы мен қызылдар тобы әрине өздеріңізге сәттілік тілейміз. Бірінші сайыс түрі мега асықтар. Бұл жерде қатысушылар мергендігімен танылу тиіс. Мінеке төрешінің ысқырығы. Сонымен сарылар тобының мүшесі Қазбек бірінші болып сайысты бастады. Екі асықты құлатқан екен. Сарылар тобы асықтарды тиді. Ойнынап жатыр ма? Екі асықты құлатқан екен. Және Эльмира қателесті. Асық ойнаған жақсы көресің бе? Yeah. Бәрі келді, ендеше сарылар тобынамыз сәттілік тілейміз. Yes. Бәрі келді, өте жақсы. Және де кезек аяруға келді. Аяру. Бәрі келді аяру, бірақ асық құлаған жоқ. Асық классикалық ойын, шахмат сияқты интеллектуалды ойын деп айтсақ еш қателеспейміз. Бұл жерде тактика мен тапқырлық, логикалық ойлау қасиеттері өте маңызды. Мінеке, қызылдар тобы сайысымызды жалғастырып жатыр. Ендеше жанкүйерлер бізді қолдауда. Жанкүйерлер! Ойнынап жатыр ма? Сондай тамаша, бәрі жақсы. Де, Айгерім де, жарайсың. Енді екі асық қалды құлататын. Раяна мен Кенесарының мүмкіндіктері қалды. Раяна қазір. Раяна құлақты, бәрекелді. Қызылдар командасы қалай қолдайсыздар? Ой, жақсы, жақсы, жақсы. Бәрекелді, ендеше қызылдар тобы. Сіздерге сәттілік тілейміз. Алға! Қызылдар! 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 Дәл тиді, бірақ құлат алған жоқ, тура сарылар тобындағы секілді. Сонымен төрешінің ысқырығы
Кімнің жеңіске жететінін қазір төреші нақты айтады. Күтейік. Мінекей төрешінің ысқырығы болды. Ендеше бірінші сайысты. Сарылар тобы жеңіске жетті дейді. Сонымен оларға 3 ұпай беріледі. Алда тағы да 3 сайыс бар. Бізбен бірге болыңыздар. Жеңген Сарылар командасы! Құттықтап қойыңыздар! Құрметті көрермендер, эфирде Толағай спорттық шоу. Біз ары қарай жалғастырамыз. Яғни бірінші сынақты артта қалдырдық. Командаларды біз ары қарай қолдаудамыз. Келесі сынағымыз бұл велосипед эстафетасы. Велосипед эстафетасы. Ойын ережелері. Қашықтық жолағының екі шетінде арнайы ыдыстар орнатылған. Старт жолағында суы бар, ал мәре жолағында бос ыдыс. Олардың жанында шөміш болады. Топтың ересек мүшелері велосипедке отырып, ожауды алып, суы бар құрылғыға жетуі керек. Ол жерде отбасы мүшесінің бір ожауды суға толтырып, өз велосипедшісіне береді. Ол ожаудағы суды төкпестен бос құрылғыға барып құюы керек. Қайтадан стартқа оралғанда, келесі қатысушы ожауды толтырып оған қайта ұсынады. Осындай үш айналымда бос ыдысты көбірек суға толтырып, оны сайысқа берілген 5 минут уақыт ішінде орындаған болса, ол топ жеңіп, өзіне тиесілі 3 ұпайы беріледі. Сонымен құрметті көрермендер, екінші сайыс түрі велосипед эстафетасы. Төрешінің ысқырығы және қос команда сайысты бастады. Бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай, қос команда өкілі қазір стақанды алды да. Қызылдар тобының жанкерлері! Құтты тұрған жерге әкеп құяды. 3 минут уақыт беріледі, осы 3 минут ішінде кім құтыға соп суды көп жинаса, сол жеңімпаз атанады. Ең қиын сайыс түрлерінің бірі. Достар, біздің сайыстарымыздың бірінде велосипедтің болуы кездейсоқ емес, өйткені оның тағы... Қызылдар тобы жеңеді ме екен? Қызыл тобы жеңеді деп ойлаймын. Міндетті түрде біз әрі қарай қолдаймыз. Сондай-ақ велосипед Дания, Германия және Голландияда да көп қолданылып жүр. Және Алматы қаласында да қазір велосипедке отырып мінген адамдардың да қатары көбейіп жатқанын айта кетуіміз керек. Ал қазір Сарылар тобының мүмкіндігі қалай жеңуге? Өткен керемет! Керемет Сарылар тобы! Жан берсуде. Әрине бүгін ешкім өліспей беріспейді. Соңына дейін тырысады. Намысты қолдан бермеуге барын салады. Ал қазір біз байқап отырғанымыздай, мінекей Қазбек. Әйгерім, қалай, көңіл күйіңіз қалай? Өте күшті, бізге бәрі ұнады, өте қызық болып жатыр. Жеңіске деген мүмкіндігіңіз қалай? Жеңесіз бе бұл сайыста? Алла бұйырса жеңеміз. Олай болса сәттілік тілейміз! Қолдаңыздар! Айта алмаймыз. Нақты сайыс біткеннен кейін білеміз. Кімнің жеңіске жететінін. Эльмира, көңіл күйіңіз қалай? Керемет, өте тамаша. Бірінші сайысты сіздер бірінші болып жеңдіңіз, бірінші болып келдіңіз. Ал осы сайыста кім жеңеді деп ойлайсыз? Біз әрине. Бәрі келді. Ендеше көмектесіңіздер, уақыт шектеулі. Жеткенше суды төгіп алып жатыр қатысушылар. Әрине айтып өткеніміздей, бір қолмен енді велосипедті айдау керек, бір қолмен стақан ұстау керек, суы бар. Бұл оңай емес. Айару, көңіл күйің қалай? Жақсы. Жалпы ойын ұнап жатыр ма? Иә. Жеңіске жетемін деген үміттесің бе? Олай болса сен қалай ойлайсың? Барлығы қалай болып жатыр? Жақсы. Ендеше қолдау керек шығар, иә? Міндетті түрде Сарылар тобы алға, алға, алға.
қазір сайыстың аяқталатын сәтіне жақындағандаймыз. Соңғы секундтар дейікші. Шамамен солай болып жатыр қазір. Сонымен, я, жылдамдату керек, сәл жылдамдату керек, әрине. Қазір әділдігі көріп тұрмыз. Төрештің ысқырығы естілді. Сайыс тәмамдалды. Және қазір Нұрберген төреші барып өлшейді. Оған көмекке әріптестер келеді. Содан кейін біз кімнің жеңгенін сіздерге жариялаймыз. Иә, сарылар жеңді. Сарылар басым түсті екен. Құтыға көп су жинаған екен қарсыласына қарағанда. Сонымен құрметті көрермендер, екінші сайыс мәресіне жетті. Енді бізде тағы да екі сайыс қалды. Бізбен бірге болыңыздар. Екінші сайыста да жеңіске жеткен сарылар тобы! Эфирде отбасылық спорттық толағай шоу бағдарламасы сайыстың жартысы аяқталды. Ендеше біз қатысушыларымызды әрі қарай қолдаудамыз. Жекпе-жек алдындағы соңғы сынақ күтіп тұр. Ол әрине мегадат сайысы. Қатысушыларымызға сәттілік тілейміз. Мегадартс. Ойын ережелері. Дартс бұл мергендік сайысы. Бұл жағдайда ойыншының міндеті нысанаға бекітілген шарлардың бірін істік лақтыру арқылы жару. Басқа нұсқалар есептелмейді. Лақтыру жасалған сызыққа жақындамас бұрын ойыншы 5 рет гантель көтеруі керек. Көп шар жарған команда жеңеді. Жеңімпаз командаға 3 ұпай беріледі. Ярдақ тағайын болуы үшінші сайыс Мега Дартс. Екі сайыстың қорытындысы бойынша сарылар тобы алды. Төрешінің ысқырығы. Екі команда бастады және өздеріңіз көріп отырғандай қос команданың артынан Айгер мен Эльмира келді. Және екеуі де шарды жарды. Қалай ойлайсың, қай топ бірінші болып жүгіріп келеді? Сары, міндетті түрде сары. Енді кезек Қазбек пен Әділде. Қызылдар тобының жанкерлері белсенді қолдап жатыр. Енді бұл жерде мергендікті талап ететін сайыс. Ендеше қалай ойлайсың, қанша шарды жарады бұл топ? 5 шарды. 5 шарды жаруларың керек. Сіздер олай болса сәттілік қызылдар тобы. Жоқ, сарылар тобының мүшесі Ильяс көп тегіз алған жоқ, шарды жара алмады. Кенесары, енді келесі сен жүгіресің, солай ма? Мергендікке арналған сайыс олай болса сәттілік саған. Әрине ол үшін ауыр ол гантел көтермесе де болады. Бірақ шарды жарды, өте керемет. Қалай ол, қалай, көңілге қалай? Жақсы. Ойын ұнап жатыр ма? Ал Кенесары да негізінде қалыс қалмады. Тәптәуір лақтырды, бірақ сәттілік жетіспеді оған. Төрештің ысқырығы. Сарылар тобы тағы да үшінші сайыста да басым түсті. Бұл жерде айта кететін жайт Айару жеңіс сыйлады командасына үшінші сайыста. Өйткені бағана есеп тең боп тұрған. Содан кейін барып Айару жағдайды күрт өзгертті. Қошемет білдіріп қояйық. Осымен біздің үшінші сайысымыз мәресіне жетті. Алда тағы бір сайыс қалды. Бізбен бірге болыңыздар. Жеңіске жеткен сарылар тобы! Уу!
Сонымен құрметті көрермендер, соңғы сайыс балық аулау сайысы. Бұл 4-ші сайыс. Балық аулау. Ойын ережелері. Бассейнде бірнеше ойыншық балықтар түрлі түсті шарлар арасында жасырын орналасқан. Командалардың міндеті 5 минут ішінде балықтарды қолмен аулау. Бұл сынақта көбірек балық аулаған команда жеңіске жетеді. Жеңген топқа 7 ұпай беріледі. Үш сайыстың қорытындысы бойынша сарылар алда келе жатыр. Және қазір балық аулауда кім бірінші болып бастайтын анықтаймыз. Төреші допты әуеге лақтырады. Кім бірінші болып қағып алады? Сол сайысты бастайды. Сонымен құрметті көрермендер, соңғы сайыс. Қазір төреші допты әуеге лақтырды. Бірінші болып қызылдар допты қағып алды. Және олар сайысты бастайды. Жалпы сарылар тобының жанкерлері, көңілкелерің қалай? Үш сайысты қорытынды бойынша сарылар тобы алда келе жатыр. Шотпаев әулетті. Жалпы осы белгілі бір уақыт ішінде көбірек балық ұстау керек. Қалай ойлайсың, сары командасы көбірек балық ұстай ма? Сары команда көбірек ұстайды. Бәрі келді! Олай болса, біз қолдаймыз! Әлемде 21 миллион балықшы бар екен. Оның қатарында мен де бармын. Жаз айында балық аулауға шыққанды жақсы көрем. Шіркен қазір. Ал олар дұстау қиынға соған, қалай ойлайсың? Қиын емес әрине, сондықтан сарылар тобы алға! Жаңбыр себелеп тұр, ал жаңбыр жауған кезде балық көп болады деген қағида бар. Сондықтан да қазір. Ал енді құрметті қызыл тобының жанкерлері. Қалай ойлайсыздар, енді жалпы балаларға балық ұстау қиынға соға ма? Балық ұстау қиынға соқпайды деп ойлаймын. Жалпы бұрын соңды балықтап көрген балалар неге, қалай ойлайсыз? Солай болып тұр, қызыл жақсы істеп жатыр. Иә, әрине қызылар тобы алға. Жоқ, 5 балық ұстаған екен ғой, 5 балық. Өте тамаша нәтиже. Енді кезек сарылар тобында, Шотпаев әулетінде. Олар 5 балықтан асалам екен. Яғни жеңіске жету үшін оларға 6 балық ұстау керек кем дегенде. Жанкерлер қолдауларын аяп жатқан жоқ. Сонымен қазір бассейнге Ілияс пен Аяру түседі. Және төрешінің сықырынан кейін олар балықты аулай бастайды. Иә, сонымен сықырды Нұрберген. Ал енді балықтарды табу керек. Илмира, мінекей бірінші балықты ұстап алды. Қазбек, қалай ойлайсың? Сіздер қанша балықтар ұстайсыздар? 6-7. 6-7 балық ұстау керек. 3 балық мінекей жиналды. Тағы да 4-ші балық. Бол. Тез. 6-7 балық ұстау үшін тағы да керек. Тезірек. Аяру, Ілияс мінекей. Барымы өздеріңізде? Бұл жақсы өте керек. Аяру тезірек. Байқаймыз, иә, үлгіретін секілді. Сарылар тобы бүгін ешқандай мүмкіндік бермеді. 3 сайыста білесіздер. Және 4-ші сайыста да олардың бағы жанатындай. 6-шы балықты да қазір олар ұстағанын көріп отырмыз. Мұнымен тоқтайтын түрі жоқ. 7-ші балықты іздестіріп жатыр. Негізі бассейнде балық өте көп. Тағы бір балық бар. Қоржында. Сонымен төрешінің ысқырығы. Ал санайық енді басынан балықтарды. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз. Қазір төрешінің нақты шешімін білеміз. Дәл солай, сарылар тобын жеңісімен құттықтаймыз. Сегіз!
мінекі бәрі келді. Елмира айтқандай, олар 7-8 балық ұстаған екен. Бәрі келді, тамаша, құттықтаймыз. Қарылар алға, сарылар алға, сарылар алға, сарылар алға, сарылар алға. Жарайсыңдар жанкерлер, жарайсыңдар сарылар тобының жанкерлері. Өте белсенді бүгін. Төрт сайыстың қорытынсы бойынша Шотбаев әулетті жеңіске жетті. Қазбек, Эльмира, Ильяс, Айаруды шын жүректен құттықтаймыз. Дегенмен де Мәриям айтқандай, біздің бірегей турниріміздің бірде бір қатысушысы жүлдесіз қалмайды. Себебі біздің жеңімпаздарымыз спорт пен салауатты өмір салтын жақсы көретіндер. Құрметті көрермендер, мінекі біздің ұранымыз спорттық отбасы, спорттық Қазақстан негізі. Олай болса, дәл қазір командаларды марапаттайтын кез келді. Толағай турнирдің жүлделі сертификатымен дәл қазір Қызылдар тобы Сұңқаровтар әулеті марапатталады. Қошеметпен қарсы алайық. Қызылдар тобын ортаға шақырамыз. Жабдықтарды сатып алуға арналған сертификат өздеріңізге беріледі. Бәрі келді, тамаша. Ендеше уақыт біздің жеңімпаздарымызға арналған. Олай болса, ең мықты команда деген атқа ие болған. Яғни бүгінгі күні ұлы күші, яғни отбасының ұлы күші мен ауыз біршілікті көрсете білген сарылар тобы. Қарсылайық. Жабдықтарды сатып алуға арналған сертификат. Және де Толағай кубогы. Бәрі келді. Шөлдіктен құттықтаймыз. Мінекі құрметті көрермендер, олай болса, әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Қызыққа толы сайыстарымыз әлі алда. Олай болса, қош сау болыңыздар дейміз. Кездескенше дейін.